Жақсылық жасасаң, анаңа жаса, жаныңа медет сұраған. Көрсетпей сол жан саған оңаша, көзінің жасын бұлаған. Тұлпар мініп ту алған ұлттық жобасын қолдау мақсатында Қобыланды батыр жырынан үзінді оқудың отбасылық эстафетасын Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, актер Нүркен Өтеуіловтің отбасынан алып, әнші композитор Қайрат Байекеновтің және Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ драма театрының директоры Айболат Сексенбаевтың және жезтаңдай әнші Ерлан Рысқалидың отбасыларына жолдаймыз. Келіп сөйлей береді, асқар төбе белсің деп, қатар көшкен елсің деп, ағамызға сәлем де, келінін алып келемін. Көрімдігін берсін де, келінің келіп көрсін де, 40 нарға артқан қазына, бәрін де келіп алсын де, бұл сөзіме нансын де. Көрімдігі құртқаның көгала бие жылқыда, інім десе берсін де, бұл сөзіме сенсін де. Көжектің сөзін есітіп, Сәлімбай бай сөйледі. Бұл жібердім қалаға, бұзау баспақ танаға, арнап едім балаға, бір тайдың несін сұрайды, әкете бермей далада.